Негізі мынау ихсан ілімі деген сөздің мағынасы өте көп, терең түрлі. Оның бір мағынасы, негізі ол адамның нәпсін тәрбиелеуі, адамгершілік, тақуал. Түрлі мағынада келе береді. Оның мағынасы ауқымы кең. Оның бір мағынасы, ихсан ілімі өзіңе қалағанды өзгеге қалау. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадис шарифінде толық иман келтірген болып саналмайсыңдар дейді. Өзіңе қалағанда мұсылман бауырың ішінде қаламайынша. Көп жағдайда адам баласы не істейді? Адамның нәпсі тәрбиеленбесе, ол эгоист болады. Тек қана өзін ойлайды. Ал ислам өзіңнен қалаған нәрсені өзгеге қалау. Тіпті өзіңнен бұрын өзгеге қалауға шақырады. Міне, ихсан ілімінің бір мағынасы осы. Мұсылман өзіне қалаған нәрсені, немесе өзінен бұрын өзгеге қалау. Әр қайсымыз мысалы жақсылықты қалаймыз өзіміз. Кез келген мәселеде, қызметте, мал-мүлікте, тіпті көлікте жақсын қалайсың, үйінде жақсын, киімінде жақсын кигісі келеді. Адамның табиғаты осыны аңсап тұрады. Тіпті діни мәселеде де сол. Адам білімді болғысы келеді. Адам Алланың сауабын алғысы келеді. Алланың разылығына бөленгісі келеді. Адам мұсылмандық тақва болғысы келеді. Мұсылман адам мысалы Құран жаттағысы келеді, қари болғысы келеді. Мұсылман адам осы діни мәселеде де жақсылықтарды қалайды. Осы тұрғыдан да мұсылман өзіне қалаған нәрсені өзге мұсылмандарға да қалағаны абзал. Ал кей жағдайда адамдар бір-бірін неғылады, қызғанады. Өзгеге қалау былай тұрсын, тек өзіне қалайды. Бұл эгоистік ислам ілімінде ол не дейді? Құптарлық емес. Тіпті ол қызғаныш, көре алмаушылық, тәкаппарлық бұл күнә болып есептеледі. Күнә болуға жеткілікті нәрселер. Бұл қызғаныш, тәкаппарлық адамды тіпті қылмысқа да апарады. Біреуге аманатқа қиянат жасау арқылы, өзіге зиян келтіру арқылы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтады: "Нағыз ислам ол немесе нағыз мұсылманшылық ол тілімен және қолымен өзгелерге зиян келтірмеген. Өзгелердің оның қолынан және тілінен сенімде болған" дейді. Яғни оның мағынасы тілімен және қолымен өзгелерге зиян келтірмеген адам. Немесе нағыз ислам ол көркем мінезділік деген. Сол үшін мұсылман, яғни ихсан ілімінің негізгі бір мағынасы ол өзіңе қалаған нәрсені мұсылман бауырларыңа да қалау. Ол ағайын туған туысқаның болсын, болмасын. Біздің мұсылман ретінде бірнеше ақыларымыз бар. Егер мұсылман болсақ, бір ақымыз. Егер ол біздің туысқанымыз болса, бауырымыз. Екі ақысы бар ода бізде. Егер ол біздің көршіміз болатын болса, үш ақысы бар. Ал егер ол біздің мұсылман бауырымыз болатын болса, екі ақысы бар. Мұсылманшылық. Және біздің көршіміз. Ал егер ол біздің көршіміз болатын болса, ода бір ақысы бар. Мұсылман болмаса егер, ол көрші ақысы дейді. Қазақта көрші ақысы тәңір ақысы деген. Сол үшін негізі исламның мақсаты ол өзгеге жақсылық жасау. Өзіңе қалаған нәрсені мұсылман бауырыңа қалау. Міне, осы Алланың алдында разы ететін, сауапты амалдарыңды көбейтетін және бұл иманды толықтыратын, кемелдендіретін амалдар болып есептеледі. Сол үшін ислам тек қана белгілі бір символикалық құлшылықтармен ғана шектелмейді. Құлшылықтың көкесі ол рухани тұрғыда ниетте, мысалы өзіңе қалаған жақсылықты басқаларға да қалау болып есептеледі.